президент Касым Жомарт Токаев Ақордада Иран Ислам Республикасының сыртқы істер министрі Мухаммед Джавад Зарифті қабылдады. Тараптар екі елдің арасындағы ынтымақтастықты сөз етіп, оны ілгерілету жолдарын, сондай-ақ өңірлік және халықаралық күн тәртібіндегі өзекті мәселелерді талқылады. Иранның сыртқы істер министрі елордамызға Астана клуб халықаралық пікірталас алаңына қатысу үшін арнайы келген еді. Өз кезегінде Мухаммед Джавад Зариф бұл алқалы жиынға жоғары бағасын беріп, қазақтардың қонақ жайлылығын ерекше атап өтті. Президент резиденциясында сізді қарсы алғаныма қуаныштымын. Қош келдіңіз. Астана клуб халықаралық мәселелерді талқылау үшін таптырмас алаң. Бүгін таңертең Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті қазіргі әлемдегі жағдай бойынша өзінің пікірін білдірді. Сіз де бұл мәселеге үлкен үлесіңізді қосып келесіз. Сонымен қатар біз Ереванда сіздердің президенттеріңіз Рухани Мырзамен келіссөздер жүргіздік. Оған сол үшін алғысымды білдіремін және тағы да бір мәрте кездесу өткізуге шақырамын. Президент Мырза, алдымен шақыртуыңыз үшін алғысымызды білдіреміз. Бізге көрсетілген құрметпен қонақ жайлылық үшін рахмет. Осындай әсем қалаға келу бұйырған үшін қуаныштымыз. Айнала қар екен. Алайда адамдардың қонақ жайлылығы бізге жылулық сыйлады. Суық екенін сезбей жүрміз. Мен өзімнің әріптесім сыртқы істер министрімен кездесіп, біраз мәселені талқыладық. Ал Астана клубта Қазақстанның тұңғыш президентінің сөзінен үлкен әсер алдым. Жалпы ол жердің атмосферасы керемет. Осындай мүмкіндік бергендеріңіз үшін ризашылығымызды білдіремін.